Иңізге яқшылық балы телеқараушылар. Эфирде Қарашай Шеркештелі радиокомпаниядың ноғай бөлігі студияда Фарида Сидахметова. Соңғы хабарларын береміз. Москвада Кремль сарайында үш қардаш республикадың Адыгейдің қабарты Балқардың ем Қарашай Шеркеш юртларының 100 жылық мерекесіне бағысланған байрам озды. Черкес қаласының бірінші өнершілік мектебінде белгілі ноғай суретші Юрий Бабекович Карасовтың мерекесіне аталған суретлер көрсетуі ашылды. Быйыл балалар үшін баспалантан Баметеке республикалық адабиат суретлеу журналы шығатанды 20 йыл толады. Қарашай Шеркеш республиканың 100 жылдық мерекесіне бағысталған амалламалар барадылар. Түн өнлерді Москвада Кремль сарайында үш қардаш республиканың Адыгейдің қабарды Балқардың ем Қарашай Шеркеш юртларының ұйғынлануына бағысланған икон байрам ұзды. Тол хабар бізім алдыда репортажды. Ресейдің бас қаласы Мескуде болаяқ байрамшылау амалламаға бізім республика ертеден әзірленіп басылған. Мында болаяқ концерт юртымыздың 5 халқының еңді күшілі артистлері ем өнершілік коллективлері қатнастылар. Амалламадың басында үш қардаш республикадың халқыларының мерекелері мен Ресей Федерациясының президенті Владимир Путин құтлады. Большая знаменательная дата и для вас, и для всей страны, для всей России. Үш қардаш республикадың, Адыгейдің, Кабардино-Балкариядың, ем Карачаево-Черкесиядың халқылары 1922 жылда өз автономияларын түзіп Совет Союзынан бірге оның қиындықларын да қуанышларын да бөлгендер. Икон егітлікті бұл халқылардың елшілері ұлы аталық қауғада көрсеткендер. Сөлігі еңіл болмаған уақытта да өкіметіміздің сақлануы үшін күресерділер. Сосы 100 жылдың ішінде сіз икон жолды өткөсіз, ем алдыға өрленуге ұмтылысты тоқтатпайсыз, деді Владимир Путин. Үш республиканың басшылары өз сөздерінде Ресей Федерациядың басшысына олардың жұртларына айырым ес бергендер үшін разылықларын білдірділер. Бізім республиканың басшысы Рашид Тимрезов жұртымыздың халқыларының өткен өрлену жолдары ақында айтты. Бүгінгі уақытта қайдай тармақларға айырым ес берілетінін белгіледі. Ровно 100 лет назад с обретением государства перед многонациональным народом Карачаево-Черкесии открылись новые возможности по развитию региона во всех сферах жизнедеятельности. Экономической, культурной, спортивной, научной, духовной. Культурная интеграция с многонациональным народом России стала мощным импульсом для развития национальных культур. Кремльде болған икон концерт программада республикадың айтылған өнершілік коллективлері ем сыйлы артистлері қатнастылар. Программады ашқанлардың санында бізім Қарашай Шеркеш телерадиокомпаниядың басшысы Светлана Газиева, ем хабарларды жүргізуші Ерші Ярослав Шекланов. Ноғай саниятын Кремльдің сахнасында Қарашай Шеркеш республикадың сыйлы артисті Айна Черкесова көрсетті. Ол ақ шалуден бұрынғы ноғай ерді ерлады. Байрамшылау амалламаға жиылған адамдар бізім артистлерді гүлдеген қол соғулармен жолықтылар. Сосы амалламадың қайдай биік мәнесі болған ақында өз ойларымын мұнда қатынасқан республиканың халық үйінің комитетінің басшысы Владимир Умалатов бөліседі. Бүгін Москвада Қарашай Шеркес республикамыздың 100 жылдығын белгілейміз. Әр мемлекетке де бізім республикада жататын әр мемлекетке де игілік сағынамыз, берекет сағынамыз. Республикамызда көп ару затлар етіледі, со етілген затларды Москвада да көрөділер. И біз мұннан қаладан Қарашай мүлетке, әр мүлетті де яшайтан Қарашай бізім республикада салам береміз Москвадан. Фарида Сидахметова, Али Бостанов, соңғы хабарлар.
Бүгін 42 айының 26-сында атақлы бізім ақсақалымыз айтулы әлім драматург, тарих ілмілерінің докторы Рамазан Керейтов 79 ясына толаяғыды. Ол бізім арамыздан тайғанлы 3 ел болады. Бізім архивте Рамазан Керейтовтың қатнасы оман, соң оның естелігіне бағысланған бірнеше көрсетулер бар. Солардың бірісінен үзікті қарап, Хусин ұлы Рамазан Керейтовтың ярық келбетін есімізге тағы біргере түсіргіміз келеді. Ол бізім халықтың өктемі, ақ ниеті, әрдайымда көркімі ем үлгісі болып қалған. Өкінішке бұлтыр қыста ол бізім арамыздан тайды. Ама Рамазан Хусин ұлының келбеті бізім халықтың есінде әрдайымда яшайды ем яшаяқ. Емтек Ресейде тұратан ноғайлардың есінде туу, Түркиеде, Гагаузияда, Қырымда, Германияда, Австрияда, Норвегияда, Голландияда оның атын ем естелігін сыйлайдылар. Бас мәресі әлбетті бүгінгі ел бадына бек арусат болған мынау. Біздің библиотекаға келіп, біздің халықтың ақында литература сайтқаны олды икон мәне. Неге десе бізде ол икон сорау, сорадитаны мәнесі міне бұны айтылды, айтыл бозылды. Бізде язушылар ек болып бар ятырлар. Язушылар болып бар ятырлар. Олар болса бізде литература сүйік бар ят. Мен де қолымнан келгенше сол неде Молдавияда болған ноғайлыда қана айтты мені онда қайтып кітап шығарғаны аударма 450 жыл деп. Язлықта Түркияда бірінші кері Рамазан Керейтовтың естелігіне бағыслап футбол бойынша турнир озғардылар. Бұл турнирде Түркияда, Дағыстанда, Чечняда құрылған күплер қатынастылар. Сосы спорт байрамына Рамазан Керейтовтың елқылары да шақырылған еділер. Бұл елғызда Рамазанның олары Энвер мен Азнаур, ем оның досы, құдасы, Ресей Федерациядың маданиятының сыйлық құлықшысы Юрий Карасов қатынасты. Бұл елғызлар, айқасулар бек естеліклі болдылар. Не десе бірнеше күннің ішінде қонаққа келген ноғайларды Түркияда көне қаладың төгірігінде орналасқан ноғай ауылларға қыдыртып әкеттілер, сыйладылар, қабырларды, мешітлерді көрсеттілер. Елбетті сосы елғыз тек бізбеттен барған адамдарға туып, Түркияда яшайтын ноғайларға да икон қуаныш болды. Не десе әрдайымда олар бізім келуімізді икон ауасылықпен сақлайдылар. Көкке қарап ұшыртып, сонда да елі ем кең елғадылар. Бауырларына басып, қайтқан елға озғарма семейділер. Сыйлы қонақтарымызды таңда Аңғары қаладан алдық. Бастасыпта деп, Қоцсардың Шекер ауылына бардық. Шекер ауылында бізді әріп сыйладылар, қонақ еттілер, шай ішірділер. Мезарларыны қыдырдық. Көйлерінмен ауылда яшағанларма таныс болдық. Біз өзімізді Рамазан ағылымын бірнеші кері Түркияды ондаған оғайлардың бірлік дернегінің шақыруымын түрлі конференцияларда, сабантойларда болғамыз. Үлмі елуларда да, озғарлатан сабантойларда да Рамазан Керейтов еңді сыйлы қонақлардың бірісі болып тұрды. Спорттан бетті арзатар еттілер, арқан тартыстылар болды. Ендігі Россияның келген нелеріме, адамдармен германиялық ман нелер Турция ман кімдікі Голландиядан сөйтіп арқан тартыстар да болды, оның арасынан тағы басқа затлар болды. Шуалға мініп киіп оныма шабыстылар. Оның арасында қысқа аяқтылар айттылар, жоқ біз тоқтаңыз, бұрынғы ерлерді ерлаймыз, шыңлаймыз деді. Шыңлап деп қане бізде часушка деп айтқандар. Соны бұрынғы нелеріме тастарлар киіп қысқа аяқтылар, қайтып ерладылар бұрынғы ерлерді. Мен оғада сүйіндім, көңілім көтерілді, ойқа жоқ екені ноғайлығын. Соны нелерді көріп келіп кешке дейін құтылып келдік. Таза жерде соңында қарадым тағы да бір жерде бір жатқан болса екен, бір қағаттың өзі көтіріп тазалап алып кеткендер өздері. Тұратын жерлерде бек ару, соңы әлбетте сол сісікті салдылар, сісілей әкеліп білмеймін мал сойғанбыз деділер өздері. Әрбірісін етіп біреу бір зат шабысқа жоқтар еткен жоқтар ару болып тірісін еттілер. Соңында Фатих сау болайды, саулайнады. Міне тағы да бір 42 ай озып бара жатыр. Былтыр сосындай заманда Рамазан Керейтов Қанғыла ауылында болған икон байрамында қатынасқан еді.
Қарашай Шеркеш Республикадың елшілігіне халық еңінің депутаты Мұратхан Михайлович, Ноғай районының башысы Энвер Керейтов, тарих ілімлерінің докторы Рамазан Керейтов, Ноғай ел регионлық мүлет мәдәнят автономияның башысы Валерий Казаков, язушылар, журналистлер, ершулар кіргенлер. 1996 жылда Рамазан Керейтов «Орда күміді ер айдаған» деген кітабын шығарған. Ол кітап Қанғылы ауылының тарихіне бағысланған еді. Сол заманда Рамазан Хусеновичке Қанғылы ауылының сыйлы яшаушысы деген ат бергенлер. Бұл байрамға Рамазан Керейтов сауғаға аударма деп аталған бұрынғы Ноғай ауылдың тарихіне бағысланған кітапты әкелген. Кем Қанғылы ауыл ақында сосындай кітапты шығарма керек деген ойын айтты. Міні сосындай ашық шырайлы, қылғындай ақ шашыларымын, елі күлім сүреуімін, ярық сепкен көздерімін ақ сақалымыз, ағамыз Рамазан Керейтов бізім есімізде қалайық. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Түні өнлерді Черкес қаласының бірінші өнершілік мектебінде белгілі Ноғай суретші Бабегұлы Юрий Карасовтың мерекесіне аталған суретлер көрсету ашылды. Сонан толық хабар Алимат Матакаевадың репортажында. СССР-дің суретшілер бірігуінің ағзасы, Қарашай Шеркеш Республикасының сылы суретшісі, мәдениетінің ат қазанған құлықшысы Баубек Карасовтың ұлы Юридің бұл мерекелік көрсетуі бұл 15-ші болады. Мұнда түрлі техникамен ясалған, тек оға келесілі болған әлемет суретлер тізілгенлер. Мерекемен қошламаға деп сылы ердесіміздің көрсетуіне Черкес қаласының мәдениет бөлімінің басшылығы, білімлендіру тармағының құлықшылары, іс жолдастары келген еді. Лица управления культуры и всех наших руководителей школ. Я хочу поздравить Юрия Баубековича, ну, во-первых, с его юбилеем, поблагодарить его за добросовестный труд, за его талант, за умение, за терпение, за ту доброту и ту искренность, которую он дарит не только своему педагогическому коллективу, но и детям. Бірінші келе тізілген яңылық болып, бүгін ағаштан ясалған Ноғай мүлет сауытлар, қазан аяқлар тізілген еділер. Бұқылықларды Юрий Баубекович еті тағаны бірінші келе туылы, ама қараушылар оларды бірінші кере көзлемеге амал таптылар. Мүлет тематикасы ұстадың иратушылығында алды шорынды тұтады. Для каждого художника большое значение имеет та заповедная часть земли, где он родился. Әрбір суретшіге де иконем мәнілі орында оның туған ері тұрады. Менің атамға да икон орында ата юрты біздің республикамыз, оның туған икон халқы ауылы тұрады. Сонда оның басқалығы, оның күші дейді ұстадың қызы Саня тілмілерінің докторы Фатима Карасова. Несущихся всадников, где теплые руки бабушки Керуан обнимали его, где он слышал рассказы дедушек. И вот эти все образы впоследствии стали образами его картин. Здесь прекрасная серия «Ноғай-эль» выставлена. И я считаю, что вот всю культуру своего народа он постарался отразить именно в этой серии. Мерекелік көрсетудің ашылуында Юрий Карасовтың яратушылығының ярасықлығы мәнелігінен басқа, оның юртымыздың маданиятын өстіруге, мөрлендіруге кіргіскен үлісі ақында да айтылынды. Черкестегі музейде суретлеу галереясын, Дауров атты колледжінде саният бүлігін ашуын ол көп қаршебуымен болдырған. Біз онда адамын бек өктемсейміз, ол бәрін Ноғайларға да үлкен жөз, негедесе айырып болмайық мұнда, онда негедесе оның құлықтары біздің тарихты білдіреді, біздің саниятты білдіреді, табиятты білдіреді, сонша сүйенеміз, сонда адам ішімізде бар екенін, ем оның бояқлары бірде сөнбесін, әр заманда бағыстансын біздің тарихымызге, негедесе өзіңіз білесіз, бек бай бізде, мен білім оған балық стадионды қалай әрі болады, негедесе біздің алдын термелер болған, отаулар болған, арбалар болған, атлар үйретеді, омай айтады, мен балықтан туу керек, балықты ұстаймын, но оған мәнер, мен мұны аламын, шо табиатпын, шо иістерімен керек, көңілім бек көтеріледі. Сонда келгенде мағады әрі болады, негедесе біз аз туу, аз болсақ та тазамыз. Ем бабушке юрайм, дағада икон үстіңіктілер, ем бірде сөнбесін қанамы, негедесе айтайық, етейік, көп зілттары бар, көп ойлары бар, но сон үшін икон денсаулық юраймын.
Бүгінгі күнді Юрий Карасовтың алдыдағы мұратлары көп. Ол сөйледі тоқтаусыз құлық өтеді. Яратушылық банкар шегіп, ямағаршылық әрекетілеу, 300 бағалар еқлайтаған бірінші өнершілік мектебін басшылау, икон күш қаруды талаплайды. Болса да айтылы бауырдасымыз келекті икон сенімен елғады. Көңілімде қару. Балларым кеген, қардашларым қасымда, құлықтағы адамдармен бірге көтерместе. Көңілімде икон. Сау болыңыз көтергеніңіз, сау болыңыз мінетіп бұлым кегеніңізге. Біз мүлеттің темасы еті мен основной құлығы дәтағаным. И он мен бірігуде вермеймен, бірігуде нетіп жиып коллекцияты мен өзім. Тек көп живопестейді, пейзаж не көп етіп ең болады, а мен оны бірігуде бермеймен. Көрсеңіз мен сөйлі бірінші бері көрсетті көмен, бізім ноғай нерді, сауытларды. Әрөт қарасаңыз, бекі көменесі барын, манесі қай дейді. Бізде құры картинкада музейлерді қаған. Ордың әрбір заттың аты бар. Соны жүйіп кетеді сөйлі. Біз сөйлі оны көрсетпесек, күтір жүйіп кетеді. Мен соны өтпеге шанық салысып, бұл салы көрістім. Жеті менде ор 20-дан артық несі бар. Құлқар еткемін. Сөйтіп ақыртын-ақыртын жиып коллекция еткемін. Ну, бірінші коллекцияды Фатима защитқа заманда Фатимада қалдырды, оған яңлардан еткемін. Юрий Карасовтың құлықлары, ноғайдың яшауы ман, оның аңы ман, шөлі мен, келбеті мен бай. Ене сол зат ұстамызды қалғанылардан басқаландырады. Бары қарамаға сүйгіндер Юрий Баубекович Карасовтың құлықларының көрсетуін айдың бойында көрмей болақлар. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Сөйлі болса, рекламадың заманы. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8-938-333-92-00. Мировые стандарты лечения катаракты в Пятигорске. Глазная клиника «Факт». Ведущие хирурги из крупнейших городов России. Передовое оборудование и высокотехнологичные хрусталики из Америки и Европы. Избавьтесь от катаракты за один день. Глазная клиника «Факт». Пятигорск. Телефон 8 800 790 89. 8 800 790 89. Внимание! С 29 сентября по 1 октября распродажа ивановского текстиля и трикотажа. Одеяло, подушки, матрасы, комплекты постельного белья, полотенца, халаты, ночные сорочки, пижамы, носки и многое другое по низким ценам вас ждут по адресу город Черкесск, улица Горького, 8, Центр развития предпринимательства. Всероссийская телевизионная и радиовещательная компания. Правительство Кузбасса и ГТРК «Кузбасс» представляют «Черное золото России». С 5 по 7 октября в городе Кемерово состоится медиафорум. В программе конкурс телерадиопрограмм, мастер-классы, дискуссионные площадки и экскурсии. Заявки принимаются до 30 сентября. Подробности на сайте 242.ру. Государственная телерадиокомпания «Карачаево-Черкесия» приглашает на постоянную работу телеоператора. Требования: опыт работы, знание основ композиции и принцип видеосъемки. Обращаться по номеру код 8 878 2 22 02 50. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся льготным категориям, в случаях и в соответствии с федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкесске по улице Красноармейская, 33. Обратиться по телефону 28-00-56 или оформить электронное обращение на сайте gubkcr.ru.
Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Просыпайтесь, ребята, мы вас всех ждем. Мы там были, и мы опять собираемся туда выдвигаться. Есть желание у кого помочь нашему государству в трудное время. Пожалуйста, все вперед. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии, получат региональную единовременную выплату 200 тысяч рублей. Служба по контракту. Контракту твой выбор. Был біздің республикада баспалан атаған мәметевке республикалық адабиат сөретлеп журналы шығатанлы 20 ел толады. Журналдың өткен елі ақында Рабиат Кокова хабарлайды. 20 елдің бойында Маметеке республикалық адабиат суретлеу журналының бетлерінде ана тіліміздің шоқырақтай шорылдауын сыңдырген халқымыздың бұрынғы халқ ауызлама яратушылығы, бесік ерлары, бізім адабиатымыздың язушыларымыздың шығармалары. Журналдың тарихын еске алғанда оның тоқтастырушылары Қараша-Шеркеш Республикасының правительствосы, Халқы Иіні парламенті М. Ноғай Даусы газетасы боладылар. Маметеке журналының бірінші бас редакторы, директоры, Зегенлі балалар шайыры, Қараша-Шеркеш Республикасының халық шайыры Аскерби Киреев болған. Аскерби Суинович көп йыллардың бойында Ноғай Даусы республикалық газетасында құлық еткен. Бай сұлыбы болған ясы иконның қанығысылы шалысы оман, 2002 елда Қараша-Шеркеш республикадың халқ иінінің председателі Жәнібек Суынов Ноғай балалары үшін туған тілде журнал шығару ақында тоқта салған. Бір-екі елдан журнал республикалық бюджетіне де етімісілік кіргізілген. Сол елларда Қараша-Шеркеш республикадың сайлау комиссиясында сілеген ердесіміз Ажмагемет Катаганов редактордың әрбір ісінде демеулесіп, оның оң қолы болып тұрған. Біз Жәнібек Юнусовичтің кабинетіне келгенде ол шып тұралып бізді елікті, қолымыз алды, үйкен үстелдің қасына отыртты. Со заманда Аскерби әкеген журналдарды Жәнібек Юнусовичтің алдына салды и айтып бастады. Қайдай ойлары бар, қайдай нелер бар, көп етілмен затлар, өсіп келетірген балаларға журнал керек не десең, онсыз балаларды өстірмеуі қиын, Ноғай тілімізді сақламаға керек деді. Жәнібек Юнусович оған көп сұраулар берді. Анау жауабын берді, осы тыңлады, тағы да сұраулар берді. Соңында Жәнібек Юнусович айтады, аңладым дейді. Енсі күтірі затты аңладым. Мына вопросты нару халқ иінінің президиумына салмаға керек, шешпеге керек. Жәнібек Юнусович күтті ергеді звонит етеді, қайырға барсақта нанатым амырамыз. Жәнібек, мен былайда айтқым келеді күттір адамдарға, Жәнібек Юнусович болмаған болса, ол журнал бөлек тұрды. Күттір сала күшін де, білімін де, алалығын да, күттір затын біліп, сөйтіп салды. Сонымен бізім журнал Маметеке государственный орган статус алды. Сол статусын Маметеке бірінші журнал республикада болды. Именно государственный. 20 жылдың ішінде біз тар байланысылы. Біздің құлықшылар, о газетаның құлықшылары, о журналдың құлықшылары, сөйлі Бек Ару коллектив журналда, Бек Сұлыплы журналды біледілер, етеділер. Міне 20 жыл о көп деп айтпады олақпыз, Света. Аз деп айтпады олақпыз. Журналға аз. Ол өмір. А мене деп қарасаң, адамы өміріне ол көп. Сон үшін мен журналға енді 20 ел бір 5-6 керем болсын деп сағынаман.
онын зегенлі яс командасына, орыш айтайым командасына, мен тек икон-икон етімсілер сағынамын. Міне, бір ару журнал, ол номерден номерға, міне, Мамедеге журналымыз қызықлы болып шығады. Ені сүйтіп шықсын. Ем біз, міне, редакцияны құлықшылары, Ноғай дауысын құлықшылары қолымыздан келген ярдамды етеріміз. Ем, міне, осы өлі тек Қарашай Шеркеш республикада ту, міне, Саулай, Россияда Ноғайлары яшайтан ергеді еткістеділер оны, міне, кім Асан, сау болсын Асан Найманов. Басқа Россиядан тыс қыралдағылар, олар да, міне, сөлі интернетпен бек айтпасамыз, олар да оқиыдылар. Журналдың келейіктегісі тағы да ару ұляқ, тағы да журналымыз өрленікті білемен, әмсетіп сағынамын. Аскерби Суинович журналды 2009 жылға дейін басшылады. Сол заманның ішінде балаларға сымарланған баспа амалы аяқ үстіне тевенлі басқан. 2009 жылдан алып Мамедеке журналын Ноғайдың қайратлы ұлы, шайыры, Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы журналисті Асан Найманов басшылайды. Елден елға ол журналды тағы артығырақ сапатлы, терен, манелі, қызықлы етер үшін шолпа түсіп үйреді. Мамедеке арқалы Аждауыттың ұлы Асан Найманов яс арқады ата-бабаларымыздың әру әдетлерінде тәрбиялауда, оларға терен, аряқлы білімлерді беруге көп күшін салады. Буынлерде, мектеплерде ятлаулар язатаған, суретлейтаған, жоғары белгілерге оқитаған, ерлайтаған, бейтаған балаларды Мамедеке журналы яратушылыққа, язушылыққа тартады. Сондай өнерлікке бет беретаған балаларды ашықлап, халыққа таныту мұратпан әр ел сайын көплеген конкурслар ұзғарылады. Айтпаға балалық дауысы деген ер конкурсы, ерламаға ұмтылысылғы болған баленше балаларды ияды. Бала тілі, балдан татлы деген сочиненелер конкурсы яңы язып басылған көплеген оқушылармен таныстырады. Мен Ноғай дауысы республикалық газетасына 2004 жылда құнығытып келдім. Сол заманда мені Бек, Икон, Сейман диологтылар газетамыздың бас редакторы Алтынай Атуова, қайдам бар коллектив. Соның ішінде ең де белгілегім келеді, яс икон дауыстырушыларының бірісі Баталбек ағай Зитләуіжовты. Аллах хиянатлы етсін. Сол сәдем маға яшауда Бек икон дирек болып тұрған. Бүгін күнде оның жоқлығы айлақта бек сезіледі. Сондай болып, Баталбек ағайдың ой етуімен Аскербей Суинұлы Кереев, Мәметекей балалар республикалық әдебиет суретлі журналымыздың бірінші ұйғынлаушысы ем бас редакторы мені құлық қалды. Ол іс 2008 жылда болды. Ол заманда яс икон қалемдасымыз, сыйлы, абырайлы ердесіміз Ажмағамет Катаганов онда бас редактордың орынбасары болып істейтін еді. Сол заманда сосы үш яс икон ағай маға яшауда көп затты үйреттілер, көп затты берділер. Бүгінде ол затқа Бек икон разылығын білдіремін сол зат үшін. Ем мені 2009 жылда Мәметеке журналдың бас редакторының борышларын толтырушы етіп мен беркіттілер. Сонан бері мені бүгінде мен құлығымды бардыраман, қайдам. Сосы құлықты сайлағаным бас мәнесін қысқаша айтып озған заманда мен сондай елде өскөмін атам язушы, Россия Язушылар Союзының ағзасы Аждаут Махмудович Найманов. Анам десең, совет елларында Әділқал қауыл почтасында сілеген көп елларының бойында, 25 елдің бойында. Ем, ең де сыйлы, абырайлы қиыншылардың ақында, Ноғай халқымыздың түрлі тармақларының ақында, сол елдардағы, совет елдардағы Ленин Йолы газетасымен тар байланыс тұтып, мақалалар жазып тұрған. Мені олар сау болсын ата-анам сөйтіп тәрбиеленіп, Ноғай, Ноғай, Ноғай деген сөз жүрегімде бүгінде яшайды, ярық маяқтай болып янып тұрады, енді де янақ деп ойланамын. Мұратларымыз айлақ көп, соның санында журналымызды тағы қызықлы ету, яңы проектілерді яшауға ендіру дейді журналдың редакторы Асан Найманов. Рабет Кокова, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Ноғай районының мажасында яс футболшыларды елғып алдылар. Спартак футбол командасы Анапада озған икон елдізлар кішкелерге ярқырайдыден халқылар ара фестивалді қатнасып, 82 футбол командаларының арасында үшінші сыйлы орынды алып қайттылар. Балы елдасылар, сонман мен сізімен амаласамын, алдыда күн ақылында кіске білдіру, яқшылықпан қалыңыз. We'll be right back.
Бұн 42 айының 26-сында Қарашай Шеркеш Республикада күн еллі, Шеркес қаласында кеше ауа 9 градус, күндіз 18. Ноғай районда кеше 8 градус, күндіз 19-ға дейін еліне қыт.